Сен бала. Не, сабағыңды оқымай, маған тиын әкелмей атсын. Тиіспеші маған, өтінемін, тиіспеші. Маған күніге тамақ. Ой, қоңырау. Ей, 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 ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге Раха Блокс. Достар, біз бүгін Roblox ойнайтын боламыз. Көріп тұрғандарыңыздай, достар, біз бүгін уже убеждение школа деген режим, короче. Я, осы баладан қашатын боламыз панельдегі, и сонымен шайқасатын боламыз. Сіздер лайк басып арнама жазылыңыздар. Давайте, достар, 500 подписчикке жеткізейік, ал біз видеомызды бастаймыз. Так, бірінші орында мыналар, қазір мен 3 секундта жететін боламын, надеюсь. Ой, надеюсь, ұзақ болмайды. О, мынау ма? Түрін қараңыздар, достар. Еще брекет киіп алыпты ғой жалмауыз. Так, мынаның үстінен шық деп тұр маған. Не болып қалды? Ұстап алды ғой мынау мен. Ана, слишком кіре алмай қалдым, достар. Ой, мына жынды. Так, мына жерден кіруіміз керек, достар. Все, кірдім. О, энергетик ішеміз. Скип керек емес маған. А, энергетигіңіз скип деп тұр ма бізге, типа? Так, мында кітаптар. Мына мектептен қашуымыз керек, ана жаман бала, короче. Сыныптың атаманы екен, оказывается. Сыныптың атаманы кім екенін көрсетеміз қазір. Так, мына қызға жеттім. Так, дальше басқаларға жетіп алу керек. О, мына бала. Тиыныңды ала саламын ғой мен. Так, мына жер оп-оңай. Так, секіреміз, походу оңай режим деп ойлаймын. Чекпоинт алынды, карандаштан өтіп кетеміз. Так, хоп, әлі бір попыткадан өтетін боламыз, достар. Так, не жер, мына жер? Кітапхана ма? Не мынау? А, қаламдар ма? Так, қаламнан секіріп кетеміз, секіреміз, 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 секіреміз. Абайлау керек. Так, мында екі кітапқа барамыз. Чекпоинт алынды. Так. Ну, ойын так себе, достар, мынау жаман бала. Точкасын қойып тастаймыз, кім мықты екен. Мені жылатып кетті баңелдер, жалмауыз. Көреміз қазір кім мықты екен. Мында help деп біреуді қамап қойыпты. Қараңыздар, достар, қатыгез екен бала. Е, мынауың жынды ма? Нефтен бұл жерден құлап кеткенімше, достар. Жарайды, қазір бірдеңе қылып жетіп аламыз. Так, жеттім. Нелі секіріп кету керек, ана жалмауыздың қолы көрініп отыр ғой. Так, бізге мынаны алды, мына дропты басамыз, мынаны аламыз, дропты басамыз, аламыз, дропты басамыз, все. Так, мынадан аламыз, дропты басамыз, аламыз, үстіне қоямыз. Все, изи ғой, изи. И не болды, қатайып отырсың, жүгіре алмайсың ау еще. Е, жалмауыз көтіне барып жүгірмей ма? Мына жалмауыз ғой, бе, еще. Шығу десе. Айырып тастаймыз қазір сен. Так, мен наконец-то бірінші келе жатқан адамдарға жетіп алдым. Олар үшін менен бірінші бастап кетті, қазір жетіп алатын боламыз. Әп, бәрекелді, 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 бәрекелді. Е, мынау жынды ма? Енді появиться етіп жатқан. Так, секіреміз, секіреміз, және де секіреміз. Чекпоинт алынды. Так, не мынау? А, о, зор екен. Өшіргіш па мынау? Өшіргіш қой, достар, қараңыздар. И чекпоинт алынды, керемет. Қазір мынаған қалай жетемін мен мынаған? Так, хорошо, жеттім. Үлгеруім керек, достар. Үлгеруім керек. И үлгердім, керемет. Өлә, мынау не дейтін еді мынаның аты, достар, ұмытып қалдым. Бір попыткадан өтіп кеткенсің ғой. Қай жерден шығып жатыр ол бәле? Так, мен бір балаға жетіп алдым. Ана қыз жалмауыз менен озып кетейін деп тұр ма? Көреміз қазір. Мына жер бәрі бір попытка екен, достар, маған. Наконец-то жеттім. Так, мына жерден секіріп кетейік, тағы түсіп кетуге желание жоқ. Мә, саған не бәле анау? Е, мұрынбақ. Мұрынбағын сытпайсың ба сен бірінші? Ебей, түрі неме? Угри шығып кеткен ғой еще. Қызыл ғой беті. Так, жарайды, кеттік. Мына жерде секіреміз. Обязательно. Хопля, хопля, хопля и хопля. Мына достарыңызбен ойнаңыздар дейтін режим емес сияқты мынау, иә, достар. Так себе ойын екен. Мынаған түсеміз и және бір попыткамен аяққа секіретін боламыз. Достар, что-то мен қолым қызып тұрған сияқты, жақсы ойнап жатырмын. Құламай даже. Так, мен даже мынаған жетіп алдым, қараңыздар. Мыналар мына жерде тақалып қапты, значит, олар бір нәрседен өте алмай жатыр. Мен ондайдан бір попыткамен өтуге тырысатын боламын. Так, кеттік. Хопля, мен пока игроктарды көріп тұрған жоқпын оп-оңайлығы. Мен бірінші орындамын, достар, қараңыздар. Мына екеуі мында келе жатыр, қараңыздар. Мына екеуі бірге өтіп жатқан сияқты, потому что екеуіңе қарамай кетіп қаламын мен, короче. Так, финиш жақын екен, оказывается, достар. Бүгінгі видеода финишпен смело бітіретін боламыз. Так, озамыз мыналардан, озып кетеміз. Бірінші ол мен алуым керекпін. Так, не істеу керек? А, мынаны күтеміз ба? Келетсің, қараңыздаршы. А, жалмауыз тезірек айдап ай. А, пока. Ей, мынау. Мынау бәле не істеп отыр? Өлә. Сәлем, қарындас. Ана жігітің бе сенің? Ана жігітің ба сенің? Жігітің ойнамайды сенің, түсіндің бе? Пинсекисита ма не деп қойған атын? Ойбай, мына екеуі бірге өтіп жатыр ғой. Достарыңызбен ойнаңыздар деген режим болып жатыр ғой. Мына жер қиын екен, достар, что-то реально ана жерден өте алмай жатырмын. Мына ишектер қараңыздар, жалмауыздар. Маған жетіп алған. Новогодний киім киіп алыпты ғой. Мыналар қалай секіріп кетті? Түсінбедім. Так, анау құсап істейміз. Так, абайлау керек. Өт, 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 өт. Мына жаққа, мына жаққа. Давай, давай. Ес, достар, өттім. Давайте, девчонки, деп қоясың, короче. Маңайлы ишактар деген артық болмады ма, достар, анаған айтқан. Что-то өзім жалмауыз сияқты сезініп кеттім ғой. Мынаны бас. Не дейді? Эх, а, ой, бұл не деген қиын лазер мынау. Өте алмай кеттім ғой. Так, жарайды, кеттік. Тайм дейді, 6 минут а, 6 минут болыпты өткеніме, получается. Так, мына нені істе? Мынаны ашқан екенмін ғой. Так, ойбай, ладно, ладно, жетпейді. Аналар жалмауыздар жетіпті. Кетіп қалайын тезірек. Так, хопля, хопля, тиынды алайықшы. Қанша тиын бар менде? 9 ба? А, 4-тен 10 дейді. Ой. Ей, не болып кетті? Так, мен жеттім. Финишқа жақындап қалдым, достар, қарап тұрғандарыңыздай. Ей, мынау қуалап жатқан несі мен? Музыкасымен қуалай деген де өз. Мына есікті аш деп тұр. Ашшы енді. Ашшы мына есікті. Қалай кіремін есікке? Ана мен көрмей қалдым. А, түсіндім. Ана қызылды басу керек екен ғой, оказывается. Екеуінің бәрін басып шығу керек. Құрсын, көрмей қалдым ғой. Қазір мынаны басамын соңғысын. Е, ма, мынау. И, бойың сыймайды да, я. Мәссаған, мынау жері үлкен ба дедім ғой. Ойбай, не болып кетті? А, типа скорость движения. Кеттік ал. Музыкасы не очень екен. Американский музыка болып тұр ғой. Американский музыка болып тұр ма, достар? Да, былай барайық лучше. Так, жеттім. Танц, танц. Артына ешкім қуалап жатқан жоқ. Скоростьін қараңыздар, тез жүгіріп жатырмын. Ей! Көрмей қалдым оны бәлен. Жанымнан қарап едім, үлгеріп қалғансың ғой, достар. Так. Былай, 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 былай. Лава атайын деп тұр ма, не істеп тұр? О, түсіп кетуге сәл мен әрең түсіп кетсем жылаймын, достар. Так, финиш алды наконец-то. Так, доптан өтуіміз керек. О, сәл қалды, достар. Так, өттім доптан. Баскетбольный ма? Так, мынамен төбелесетін шығар, төбелесетін шығар менді. Один-один, ехала, братишка. Е, бәлем, сен мені ұтпақшысың ба деп тұр ғой. Жоқ, менің құмдарым кім ұрлап кеткен? Ей, бәлем, Сен менімен тұрасың ба конкретно десе, миымды қайтармашы. Ай, не деп мыңғырып жатыр шынымен, достар. Ема, бір аяқпен теуіп құлатқанша. Качок екен мына жігіт. О, историясы болып жатыр. Мына бала боксер болып жатыр, мен соның қақымды алам деп үйреніп жатыр, қараңыздар. Ол грушаны ұрып жатыр ғой. Ема, құлата салғанша мынаны. Бе, қолтығынан дереу керек шығып кетті. Түрі немене беремін мынаны? Қазір гангстер болып кетті мына жігіт, қазір сперге берсін. Бадзукамен өлтіремін ғой. Ей, братишка, сен изи өлтіремін ғой, сен добын көмектеспейді маған, реально айтамын. Қарсы мен адам істейді етемін мен қазір ана бала үшін. Мен скоростьін білесің дедім ғой. Мамам айтып беремін. Мына мен билеп тұрмын ғой, қараңыздаршы. Өшімді алдым мен де зато. Мен де зато өшімді алдым. 10 минут болды бұл ойнағаныма. Ө, мен поддерживать етіп тұрсың. Уиу, салют. Мә, мына қараңыздар, салют, реально. Мен неше минутта келдім? 10 минутта келдім ғой мен деген. Мә, мыналарың вообще қуады екен ғой. 8, 9, 7 деген не бәле ол? Мына мен ғой билеп тұр. Так, давайте, достар, осы видеомызды аяқтайық. Көп көп рахмет лайк басып, ана жазылып отырғандарыңызға. Бірінші болып келдім, достар, өздеріңіз көрдіңіздер. Давайте, достар.